Иә, мен сіздерден еш жасырмаймын. Мен 18 желтоқсан күні алаңға бардым, көпшілікпен бірге. Менің түсінігімше, әйел адамға ер адамдар тұрмақ, аң екеш аңдар тұяғын көтермейді. Ер адам әйел затына қол көтеріп, қол жұмсауға тиіс емес. Әуелі еш правосы жоқ. Әйел затына айуандықпен қол көтеріп, шашынан тартып, көкпарша сүйреген үшін бір милицияны ұрып соққаным өте рас. Ызғарлы жаңбырды, желтоқсан тұрды келетін. Сол жылы бірақ әдеттен жырақ көрінді шұнақ айбарлы. Тоңдырды мені, тоңдырды сені желтоқсан желі ызғарлы.